Отырыңыздар. Бүгінгі сот отырысы ашық деп жарияланады. Біз мектеп мүлкін қасақана білдіру ісін қараймыз. Айыпталушы 7-ші сынып оқушысы Айдос. Сот, айыпталушы Айдос мектеп дәлізіндегі партаға әдейі жазу жазып мектеп мүлкіне зиян келтірді. Бұл мектеп ережесін ғана емес, қоғамдық тәртіпті бұзу. Айыпталушы, өзіңізді кінәлі деп санайсыз ба? Мен, жазу жаздым, бірақ оның салдары осындай боларын ойламадым. Бұл партада біз күнде сабақ оқимыз. Бір адамның жауапсыздығы бәрімізге әсер етеді. Мен әділ шешім болғанын қалаймын. Айдосты үзілісте партаға жазып жатқанын көрдім. Ешкім мәжбүрлеген жоқ. Ол бастапқыда әзір деп ойған сияқты, бірақ кейін өкінгенін байқадым. Құрметті сот, Айдос тәртіпті оқушы. Бұл оның ең алғашқы қателігі. Ол өз кінәсін мойындап отыр. Мен тәрбиелік мәні бар. Әділетті шешім қабылдауды сұраймын. Айыпталушы, соңғы сөз сізде. Мен жасаған ісіме өкінемін, кешірім сұраймын, және партаға келтірген зиянды қалпына келтіруге дайынмын. Сот кеңесіп шешім шығарды. Айдос кінәлі деп танылады. Алайда оның өкініші ескеріліп, оған тәрбиелік жаза қолданылады. Бірінші, мектеп мүлкін қалпына келтіруге қатысу. Екінші, сынып алдында кешірім сұрау. Үшінші, жауапкершілік дегенне тақырыбында эссе жазу. Сот жабық деп жарияланады. Әділетті қоғам жауапкершіліктен басталады. Заңды сақтау әр азаматтың міндеті.